Қыздар, бента торт ұтқыларың келе ма? Иә. Ол үшін мына тұрған воротаға үш рет қатарынан гол салу керек. Кім қатысады? Назыл. 3 метрдан бастаймыз. Қолдаймыз да. Ой, тимейді дауыс. Назеля, молодец. Наз, 7 метр, кет. Ей, ей, ей. Наз, давай саған тағы бір шанс беремін. Ол үшін біздің инстаграмға тіркелсең, бізде бента торт тәтті жүрек деп аталады. Сообщениеге бента деп жазып жіберсеңдер, осындайдың 10 штугін біз ойнатып жатыр. Только біздің подписчиктер қатысады. Ай, молодец. Кеттік. Сенеміз бе? Назға? Е! Соңғысы қалды. Мына жақта 11 метр. Ема. Жалпы футбол ойнайсың ба едің? Жоқ. Давай, қолдап жіберейік, Наз. Тиесің, тиесің, тиесің. Давай. Еба! Тимейін, тимейін деп салып жүргенде. Давай мынаны ашып қазір бірден. Мә, таяқшамыз жоқ, өкінішке орай. Былай дәмін көрсең болады, жеп. Жала. Жала. Қалай екен? Рахмет.